16 жасқа толған балаларға арналған. Отбасы мемлекеттің түп қазығы. Ол қызды өсіріп, ұлағатын кеңге жаятын қасиетті құт мекенде өз үйің өлең төсегін екені анық. Алайда шаңырақтың берекесін бірақ сәтте телеген, өз үйінің шаттығынан аяқ асты жерген, Тәңірдің алдына берген сертінен тайқып, ажырасамын деп бекінгендер азаймай отыр. Отбасы дейтін ең бір киелі ұғымға әлдеқашан сыза түсіп үлгерген. Сол қоғамда сізбенен біз алаңсыз күн кешіп келеміз. Армысыздар, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі шығарылымда ажырасу неге азаймай отыр деген ащы сауалдың жауабын іздейтін боламыз. Бізбен тікелей желіде хабарласып, ой пікірлеріңізді білдіріңіздер, қоңырау шалыңыздар, бейтарап қалмағайсыздар. Бүгінгі баршаңызға студия төріне қош келдіңіздер дейміз. Соңғы жылдары жалпы күллі ұлтты алаңдатып отырған мәселе ажырасу саны күннен күнге артып бара жатыр. Мынау деректерге, статистикалық мәліметтерге сүйенсек, бүгінгі күні әрбір екінші отбасының шаңырағы шайқалып үлгеруде, және де сол отбасылардың 82%-ның ортақ балалары бар. Бұл деген үлкен ұлтымыз үшін үлкен қасірет. Және де 2018 жылдың өзінде 54 мың отбасы неке болса, үстіміздегі жылы 40 мыңға жуық ажырасу фактісі және тіркеліп үлгеріпті. Бұл біздің әрқайсымызды бейжай қалдырмауы тиіс. Ендеше бүгінгі хабарда сізбенен біз осы ойлы сауалдың жауабын табамыз деген ниеттемін, сенімдемін. Енді студиямызда құзыретті органдардың өкілдері отыр. Жазира ханым, сіз соңғы берген сұхбатыңызда біздің өлкеміздің өзінде ажырасуға арыз бергендердің соның ішінде жастардың саны басым екенін тілге тиек еткен екенсіз. Сізден бастасақ сөздің басын. Шын мәнінде Қызылорда қалалық соты қала бойынша азаматтық істерді қарайды. Биылдыққа өте көп неке бұзу туралы талап арыздар, және оның неке бұзу талап арыз бергеннен ар жағынан алимент өндіру балаға қатысты, жұбайын асырап бағу үшін, бұрынғы жұбайын асырап бағу үшін, ортақ мүлікті бөлу үшін талап арыздар беріле береді. Статистикамен айтатын болсақ, 2019 жылдың 9 айында 2515 талап арыз түскен. Оның 1309-ы қанағаттандырылған, оны қанағаттандырусыз қалдырған, 306-сы қараусыз қалдырылған, 449 қысқартылған, яғни бітімге келгеніне байланысты. 141 арыз бойынша талап қоюшы бас тартқан. 303 бойынша тараптар татуласқан. Осындай бізде мәлімет бар. Ол 2018 жылғы қараған кезде 2018 жыл 9 айда 1749 ақ талап арыз түскенде, осыдан байқай беруге болады. Бұның көп себептері көп. Осы соңғы 2 айда судья медиатор ретінде отырған кезде күніне 30-40 талап арыз түседі. Ол неке бұзу. Ең аз деген күн 20 талап арыз неке бұзу түседі. Қандай үлкен қасірет қой негізінде. Бүгін 2 адам үйленсе, 10 адам ажырасып жатыр. Ажырасуға бергендердің бірінші жылдың басында біз өзіміз соттар арасында да бұл жөнінде тақырыптар көтерілді, дөңгелек үстелдер жүргізілді, зерттеу, анализдер жүргізілді, талдаулар. Онда айтылып жатқан нәрсенің көбісі жаңағы дұрыс түсінбегендік, әлеуметтік адресный помощь дейміз, әлеуметтік көмек берілген кезде соны дұрыс түсінбегендіктен бірден некесін бұзуға арыз бергендер көбейіп кетті. Сол көмек бермес бұрын бірінші түсіндірме жұмыстар, ол неке бұзылу сондағы әлеуметтік көмектің 5.000, 6.000, 10.000 теңге артық болып кетсе, некесі бұзылды деген, алиментке береді, алиментті бірақ орындауға апарған кезде кері қайтарып алады, болмаса орындалмай әзірше болып жатқан кезде алимент алмайды деген анықтамасы бар. Соны алып барып, ары қарай жасап жатқандар көп болды. Кейін сот отырыстарында қараусыз қалдырғандардың саны да көбейіп биылғы. Ол сот отырыстарында түсіндірме жұмыстары жүреді, не себебін анықтаймыз. Көбісі бізге арыздар жазады, мінезіміз жараспағандықтан ажырасамыз, бала менде қалады, ешқандай бізде дау жоқ деп.
ол нормативтік қаулы бар жоғары сотта неке бұзу туралы істерді қарау және кодекс бар. Ол кодексте де көрсетіп қойған неке бұзған кезде анықтайтын мәселелер. Нені анықтауымыз керек? Ол жерде нақты көрсетілген себебін анықтауымыз керек. Егер бір тарап келіспей тұрса, болмаса сот егер екі тараптың жаңағы келіс мүмкіншілігі бар, ортасында балалары бар болатын болса, оларға мерзім беруге міндеттіміз. Сол мерзім ішінде енді екі жақтың бір татуасып жатқаны көп па, әлде бәрібір сол мерзімді күтіп ажырасады? Көп емес, өкінішке орай мерзімді күтеді. Себебі заңда да көрсетіп қойған, мерзім берілгеннен кейін де екінші бір тарап сол некені бұзуды талап етіп тұратын болса, онда некені бұзуға міндетті деп, неке бұзуға жатады деп. Сондықтан неке бұзылады, өкінішке орай. Олар білет, бір ай, екі ай күтейік, бәрібір неке бұзылады деген үндемей отыра береді. Нәтиже шығып жатқандар да бар. Жаңағы көбісі айтады, эмоциямен келіп жазғандар бар. Кеше 2 күн бұрын ұрысып қалып еді, эмоциямен келіп жазылды деп, жаңа судья медиатор отқан кезде 5 күн бізде болады, арыз келіп түседі, кеңседен өтеді, соны 4 күн, бір аптаның ішінде біз уже шақырамыз. Сол кезде айтады, мен эмоциямен жазған едім, уже қосылдық деп, екеуі қол ұстасып та келеді. Сондай мәселелер де көп. Енді Ахат бөліміне, Күлдара ханым, өзіңіз Ахат бөлімде қанша жылдан бері сол салада қалтқысыз қызмет етіп келе жатсыз. Ахат бөліміне қол ұстасып келген екі жас, қуанып неке қиямыз деп шаттанып келген екі жас бірнеше жылдан соң сол сертінен тайып, біз отбасының күллі бақытын тәрк етеміз деп қайта тұжырым жасайды. Бұл жана ортатын мәселе. Сіз ана ретінде, осы саладағы бір кіршіксіз маман иесі ретінде тақырыпқа қатысты қандай ой айтасыз? Судья ханым айтып кеткендей, енді ажырасудың себептері көп өзі қоғамда. Оның үстіне қазіргі қоғамда адамның психологиясы көп өзгерген деп те айтуға болады. Басты себептерін айтсаң, бізде соттың шешімінен кейін уже біз тіркейміз ажырасуды. Кейде анализ жасағанымызда сол ішімдік, сосын жаңа мінезіміз жараспады, тұрмыстық жағдай, енді оған қосылатын тағы бір менің енді өзімнің өмірлік тәжірибемнен көретін болсам, осы жас келіндердің жаңа отбасыға келісіп, сіңісіп кете алмауы, жаңағы өзінің жолдасын, жаңағы жұбайының бауырларымен сіңісіп кете алмауы, бір шамалы көп жағдайда жаңағыдай эмоцияға беріліп кетеді де, өзінің тұра алмайтындығын айтады. Бұл жерде енді сол отбасының үлкендері, жаңағы бір үлкен сабырлық керек сияқты. Сонымен қатар өзінің бірге қосылған жұбайы тарапынан да басқаша бір жаңағы қозғау салып, немесе түсіндіру, отбасындағы түсіндірме жұмыстары кейде дұрыс бағытта жүрмей қалады. Кемшін тұстары бірін-бірі түсінбейді. Жарайды. Мінезіміз жараспады дейтіндер көп, Көп, Сол мінезі жараспауды олар қанша жылдың ішінде анықтап үлгереді? Мінезінің жараспағандығын оларға көп жыл керек емес, мінезі жараспадым дегенге. Олар әп-сәттен-ақ ашып айта алмайды, олар бір шешімге бірден келмейді. Сондықтан тек қысқаша мінезіміз жараспай жүр деп қана қайтарады. Кейін ол келе-келе 2 жылдан кейін шынында да осы әрекет отбасында қайталанып кетсе, ол шынында да заңды түрде ажырасуға бел болады олар. Ажырасуға бел болады. 2 жылда мінез жараспауына немесе отбасының ажырасуына ол көп уақыт емес. Өйткені уже сол уақыттардың ішінде ортада бала пайда болады. Сол баланың тағдырында олар ойлау керек сияқты. Оның үстіне біз қоғам дейміз, жаңағы қоршаған орта, өзімен бірге өмір сүріп жүрген орталары. Бұл жерде жаңағы ер адамнан немесе әйел адамнан деп бөліп қарауға болмайды. Бұл жерде ер адамның да бір тегеуріні аздау болып, жаңағы ертеректе айтады ғой, біз ер адамның мысы басып тұру керек деген сияқты. Бұл жерде әйелдің кінәсі тек жаңағы отбасындағы бауырларымен, ата-анамен бірге тұрғанда сабырлық танытпай, сол тіл табысуға көбірек не қылмайды, бейімделмейді. Түсінікті. Тез шешім қабылдай салады, асығыс шешім қабылдай салады. Енді біздің асыл дінімізде осы ажырасу мәселесіне аса қатты мән берген және де бұның бір ауыр үкім екені және айтылған. Әйткенмен бүгінгі сол асыл діннің уызына жарып өскен біздің қазақтың оменен қызы сол діннің қағидаттарына, күллі ізгі үміттің баршасына аяқ асты қарап, яғни сізбенен біз айналамызда жүрген бір ғана отбасы сәл уақыттан кейін естиміз, ажырасып үлгеріпті. Әрі қарай олардың тағдыры не болды, ешкімнің басына ұртпайды, әрқайсысы өзінің жеке күйбең тіршілігімен қайта өре.
сіз қандай ой түйесіз бұған қатысты? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мына сөзіміздің басында пайғамбарымыздың өсиетімен бастасақ, пайғамбарымыз өсиетінде үйленіңдер, көбейіңдер, ертең қияметте көптікпен мақтанам дейді. Бұл жерде айтылып жатқан дұрыс отбасы, дені сау отбасы деп айтып жатады ғой. Яғни қазіргі уақытта ажырасуға себеп болып жатқан нәрселер бірінші рухани дағдарыс дейді. Рухани тәрбие, соның кішкене аздығынан. Өйткені қазіргі уақытта білесіздер, әркім өзінің міндетін білу керек, соны білмейді. Отбасын құрып жатқан кезде жастар ер адамның қандай міндеті бар, әйел адамның қандай міндеті бар, ата-ананың қандай міндеті, баланың қандай міндеті, барлық міндеттер өзі негізі шариғатымызда бекітіліп жазылып қойған. Соны әркім біліп, соны орындаса. Екіншісі тағы бір нәрсе, ажырасуға себеп болып жатқан жалқаулық. Біліп тұрса да кейде соны орындағысы келмейді. Мысалы, кейде бізге көп келіп жатады, еріміз жұмыс істемейді, бізді бақпайды деген сияқты нәрселерді әйелдерде айтып жатады. Негізінде сонда да әркім өзінің міндетін орындап жатса, сабырлық танытып жатса, осындай нәрселердің Құдай қаласа жақсы отбасы болады. Ал енді пайғамбарымыздың өзінің өсиетінде мына талақ деген сөзді білесіздер, ауыр сөз деп айтады, яғни ажырасу. Бұл айтылған кезде аршы дейді. Аршы деген білесіздер, бұл әлемдегі ең үлкен жаратылыс, сол тітіркенеді дейді. Міне қандай сондай ауыр екендігі. Сондықтан да дінімізде ажырасуға тыйым салады қайта. Қайта отбасын. Бізде дінімізде қайта оларды ұрсып жатса, жанжалып жатса, шариғатта айтады, екі адам екі жақтан әділ шешетін адамдарды алып келіп қайтадан татуластыруға шақырады. Қарап отырсаңыздар. Сондықтан да біздің дінімізде қай уақытта болмасын, тек қана жақсы болуға, өзінің міндеттерін атқаруға. Өйткені мынау тағы да айта кететін жайт бар. Пайғамбарымыз өзінің бір ғана ауыз сөзінде, яғни әрбір ер адамды ата-анасының разылығымен жәннатқа кіреді деген, ал әрбір әйел адамды өзінің ерінің разылығымен жәннатқа кіреді деп, осылай бір-біріне байлап қойған. Сондықтан әркім өзінің міндетін орындап жүрсе, онда жанжал болмас еді. Қадірлі көрермен, біздің хабарды көріп отырған болсаңыздар, бүгінгі тақырып, яғни ажырасу дейтін ұлы қасіреттің біздің ұлтымызда меңдеп бара жатқаны турасында ой қозғаңыздар, пікірлеріңізді күтеміз, бейжай қалдырмайды деген ойдамыз. Енді біздің студиямызда сондай-ақ заң саласының ардагері Салтанат апайымыз отыр, және де біздің арнамыздағы заңгер кеңесі атты бағдарламаның редактор ұйымдастырушысы. Сіз де бұл мәселемен әр күн сайын етен екеніңізден хабардармыз, айтарыңыз. Енді өздеріңіз білесіздер, 3-ші жыл заңгер кеңесі юридический консультация хабары эфирден жүріп жатыр ғой. Енді соның продюсер ретінде барлық сауалдарды өзім жинақтаймын, менімен хабарласады барлық. Соны менің өзімнің ана ретінде, әйел ретінде мені қобалжытады. Көбіне әр хабарымызда болмаса екі хабардың біреуінде сол ажырасу мәселесін қозғаймыз. Келетін сауалдар енді басым көпшілігі әйелдер. Сосын олар нақты қадам жасайды. Нақты қалай ажырасамыз, соның тәртібін түсіндіріңіз деген, бірден дүние бөлу, бірден баланы көрсетпесем қалай болады, баланы бермесем қалай, жолықтырмасам қалай болады дегенде сұрақтар қояды. Және оның ар жағында қалай татуласамыз, осындай болып жатырмыз деген сауалдар аз келеді. Бұл бірден кесіп тастайды. Ол бір. Екіншіден менің таңғалатыным, қазір ажырасу деген, сен 20 жыл өмір сүрдің ба, 25 жыл өмір сүрдің ба, некелік өмірде, 15 жыл өмір сүрдің ба, қиыншылығы болды ма, оның ішінде қызықшылығы болды ма, оған қарамайды. Кешегі қосылған, осы дүрілдетіп тойын өткізген ері зайыпты да жарты жылдан кейін ажырасуға дайын. Және категоричный дайын. Және де ол сол жарты жылдың ішінде сол жаңа той істеткен үйінен тағы да сол мүлік дауласам кетеді, оның басында ондайы бар, жұмыс істейді сондайы бар деген. Енді әлеуметтік жағынан төмен ол бір бөлек. Әлеуметтік жағы жоғары азаматпен бас қосса, ол да үлкен әңгіме, мәселе ол. Өйткені бұл жерде мен ойлаймын, кейде қазір заманның ағымына қарай қыз балдар біз сол отбасына барып, жаңағы отанасы болайын, бала шағалы болайын деп ниетпен бармайдау деп, есеппен барадау деп, мына дүниелі жерге барғандар. Тәрбие солай болады ма? Әлде мынау неден де көреді,
кинолардан көреді дәулетті өмірді, әдемі машинаны, әдемі зәулім үйлерде, сондай жерге топ ете қалсам ба деп ойлайды. Мақсат о бастан жоспар. Соның барлығына мен ие болам дейді. Бір келеді, кім еліп кетеді ол жинаған терген адамда, тәрбие береді, сен былай істеме, былай істеме дейді. Соны ойбаймын, мен айтқаным болмады ғой, маған болмайтын түрі бар ғой дейді да, бірден ортада сезім жоқ, махаббат жоқ, есеп бар. Сосын кетуге дайындалады, бір жағынан айтады, мен мынадан қалай алып кетсем екен өзімнің. Осындай сауалдар келеді. Енді үшінші жағынан мен бір таңғалатыным, оны қолдайды аналары. Бізге сұрақ беру керек, тек қана сұрақ беру керек. Жоқ, маған хабарласса, барлық жағдайды баяндайды. Қалай болды, не болды. Тоқтаңыз, сұрағыңызды десе, жоқ, сіз тыңдап алыңыз дейді, мен дейді. Өйткені олар уже айтатын керек, айтуы керек болып тұрады. Және қасында анасы отырады, иә, келіндердің? Анасы ма? Анасы, кейде аналары звондайды. Аналары хабарласып, менің қызымды сөйтті, бүйтті. Сосын ойлаймын қазір, басу айтатын біз ғой аналар, бізде дұрыс бағытта қыздарымызға тәрбие бермейміз. Жалғыз ғана қыз емес, ұлға да. Бізде жаңағы отбасын құрып отырған екі жақ болғасын жерде, екі жағына да бірдей тәрбие беруіміз керек қой. Әрине. Енді былай қарап отырсақ, отбасын құрмай тұрғанда қызы бар ана, қызы бар әке, өзінің қызына сай ер азамат таба алмай отырады. Қазір еркек жоқ, қазір дұрыс бала жоқ деп қарайды, көбісі, көпке жат тұпырақ шашып отқан жоқпын. Әрине. Ал енді ұлы бар, атана қыз таба алмай отырады, дұрыс қыз жоқ деп. Сонда біз қандай жантүршігерлік оқиға болып отырмыз. Сондықтан ажырасу деген қазір былайша айтқанда індет. Бұл індет және дендеп бара жатыр. Және бұған ұялмайтын болдық. Біздің бала кезімізде біреудің қызы үйіне қайтып келсе, үйінен шықпай қоятын. Мен есімде жаңағы. Біз енді білмеймін, ауылда өскесін ба, соны көріп өскесін ба, бірінші кезде мен ерсі көретінмін. Қазір үйрендім, өйткені өзіңнің балаңдай қыз келіп, кеңес алуға келеді, сосын барлық оқиғаны және тоқтамайды, сұрап келеді, кеңес сұрап келеді. Сізде сауал ситуацияға қалай мен татуласып шығам, қалай татуласам деген сұрақ тумайды. Бірден дұрыс қалай шешім қабылдаймын деген кеңес емес, тек қана ажырасамын деген. Тек қана мақсат сол. Мен жалпы айтып отырған жоқ, мен хабарым бойынша айтып отырмын. Биыл 3-ші жылға кетіп бара жатыр ғой. Енді екінші жағын бірден айта кетейік. Медиатор ретінде, білесіздер, былтыр татуласу орталығында мен сол жобамен отырдым, жоғарғы соттың жобасымен. Бұл жерде де ер азамат ұялады екен сотқа барып жаңа арыз беруге. Ер азаматтар келеді, біз әйелім кетіп қалып еді. Балдар не қылып жатыр, сағынып жатыр. Мен қалай не қылсам екен, татулассам екен. Әке-шешесі сөйлесейін десіп үйіне кіргізбейді, телефоны өшіріп қояды. Не істесем екен? Ал енді әйелдермен әйел ретінде, ана ретінде жаңағы байланысқа шығайын десе, олар бірден байланыстан бас тартады. Ешқандай ниеті жоқ. Оның аяғы ауыр болып тұр ма бала туайын деп, сөйтіп барып үйіне кетіп отыр ма? Болмаса 3-4 баласы бар ма? Азамат болып қалды ма баласы? Қызы бой жетіп отыр ма ертең күйеуге шын? Оны біз әйелдер қатыгез болып алғанбыз деп ойлаймын соған қарағанда. Көзіңіз әр күн сайын бұған жетіп жүр, Мен бұл өзімнің жұмысыма байланысты тәжірибемнен айтып отырмын. Сондықтан да жаңағы бұрынғы тәрбиеге, бұрынғы көзқарасқа қайта келуіміз керек сияқты. Бұндай жағдайда жаңа ұялатын, бұндай жағдайда намыстанатын, бұндай жағдайда жаңағы сосын екі жақты да дұрыстап қарайтын, ұл жақта, қыз жақта дұрыстап қарау керек деп ойлаймын. Жалпы ажырасуды ар санамайтын қоғамда сізбенен біз ертеңіміз үшін қандай да бір арман мақсаттар құрып, тағы бір әлденелерге ұмтыламыз. Бұның өзі сізбенен біздің де бәлкім әрқайсымыздың жаңағы кінәлі екеніміз бар секілді. Өйткені бүгінгі кез келген адам өзінің жеке басына, жеке отбасына қатысты болмаса, бейтарап қалғанды жөн көреді. Оның ғана мәселесі сияқты. Бұл ұлт болып, мынау үлкен әулеттің ақсақалдары болып, ағайын, туыс болып, дос болып кірісетін мәселе емес па, иә? Студиямызда психолог ханым отыр. Назира ханым, сіз енді осы психолог маман ретінде және де өзіңіз психологиялық орталықтың иесі ретінде осындай сан алуан тағдырлармен бетпе-бет жүздестіңіз, кездестіңіз, бел ортасында жүрсіз, айтарыңыз.
осындай тақырыпты біріншіден қайырлы кеш, сыр өңірі әрдайым осындай бір адам жүрегін ауыртатын, біздің ұлттық тағдырымызға сондай бір кері әсер тигізетін тақырыптарға келген кезде бір сондай бір түрлі болып келемін, шындығын айту керек. Қаншама қыздар жүр мысалға тұрмыс құра алмай. Бірінші содан бастайыншы. Біз ең алдымен бір жерге барарда біз дайындаламыз ғой. Тойға барарда киімімізді аламыз, салонға барамыз. Аң аулауға баратын азаматтар өзінің итін, баратын затын дайындайды, алдын ала достарымен хабарласып жатады, иә? Қаншама дайындықты талап ететін дүниелер да, жай ғана. Отбасын құруға біз қаншалықты дайын? Кіммен ақылдасып жатыр? Қандай елдің қызын алғалы жатыр? Оның көршісі қандай? Ол бала кезінде қалай болды? Мектепте қандай жүрді? Қалай жүрді? Анасы қалай? Деген секілді көзқарастармен біз өте алшақтау кетіп қалғанбыз. Ұнаттық, ғашық деген мынау романтикалық көзқараспен, сол бейнемен бір қыз бен жігіттің ол заңдылық, романтика, бейне болу, жүру, гүл сыйлау, сыйлық сыйлау, соның бағытымен өмірімде солай болады деген көзқарастан арылатын уақыт жетті. Отбасына барғаннан кейінгі қыз баланың өзінің міндеттері бар. Мына мамандар толыққанды жаңа айтып шықты, жаңа апай қандай дін саласы бойынша қалай айтып шықты, иә? Ең алдымен мен өзім ойлаймын, отбасын құрарда ең алдымен дайындық керек. Ата-анасымен сырласу деген қазір жоқ, мысалға. Мәміле деген өте аз. Маған да өте көп семьялар келеді, әрине. Енді маман болғаннан кейін психологиялық жағынан эмоциямен келіп жатады. Енді жаңа апайлар өте жақсы айтып кетті, сіздерге барғанда тыңдамай, тек дүниені бөлу деп келсе, маған келген кезде наоборот, керісінше, қалай қылсам болады? Қандай бағытта қосылсақ, осын сақтап қалсам болады? Біз сол бағытқа қарай жұмыс жасаймыз. Енді ол жаңа рухани. Ажырасып үлгерген адамдардың әңгімесі ма? Қалай қосылсақ болады? Ажырасуға дейін ажырасқысы келетіндер де, или ажырасып жүргендер де қалай барсам болады? Телефонды өшіріп тастады, жазса айтқандағыдай. Ата-аналар қарсы шығып жатыр деген сияқты, иә? Сол секілді бағыттармен біз өте көп жұмыстар жасаймыз, бірақ ең алдымен әуелі әр адам өзіне сұрақ қою керек сияқты. Мысалға қараңызшы, біздің ата-бабамызда отағасы күйеуі қайтыс болған әйелге жесір деген атты берген ғой. Ажырасқан әйелдерге, ажырасқан азаматтарымызға, отағаларына ат берілген ба? Берілмеген. Неге? Өйткені ажырасу деген өте болмаған. Болған жағдайдың өзінде де соны халыққа, елге жазса айтқандағыдай мүлдем сездірмей, білдірмей, өсіп өніп келатқан ұрпаққа оны көрсетпей, ол өте ұят саналған. Я, әрине, бірақ қазір енді қоғамда айтамыз ғой, біз себептерін анықтаймыз, айтамыз, бірақ оның салдарымен қаншалықты жұмыс жасап жатырмыз, қаншалықты қай ата-ана өзінің баласымен. Әрине, көпке топырақ шашуға болмайды, бірақ менің соңғы уақытта келіп атқан пациенттерімнің шамал болса да жүрегімнің ауырғаны, біз өмірге бір-ақ рет келеміз да, сол өмірдің қадірін қаншалықты біз материалдық жағдайға қарай неге соншалықты кетіп бара жатқандығымызға мен сол алаңдатады. Құнығып кетті. Құнығып, біздің діни сауаттылығымыз, біздің рухани байлығымыз, адам деген мемлекеттің басты капиталы адам, сол адамдық құндылығымызды, адамгершілік қасиетімізді қаншалықты алып жүрміз. Ең алдымен әрбір ата-ана баласына жаманшылық тілемейді ғой, бірақ дегенмен де жаманшылық болып жатыр ғой. Ажырасудың өзі бір үлкен қазір қоғамдағы белең алып тұр. Кім қаншалықты жасы өте дұрыс айтып тұрсыз. Қоғам болып біз жұмыс жасауымыз керекпіз. Күні кеше ғана енді мен көріп отқан көрерменді ренжімес деп ойлаймын. Бізде әрбір пациенттің тағдырын айтуға болмайды. Бірақ жақында мен өте 72-ге келген қарт ананың шақыруымен бардым. Алматыдан келген кісі екен. Сол кісіге барып сұхбаттасып отқанымда қыздары 5 қызы бар екен. Өте керемет кісі сонда айтты. 40 жыл мен 5 қайнападан таяқ жедім. 40 жыл енеден қияметті көрдім. Бірақ мен қазір бақыттымын. Сонда маған 40 жыл сабырлық болу керек болды ғой деген сөзі қаншалықты қазіргі жастарға беретін, қаншалықты сондай сабырлы екені, соншалықты ол кісінің анасының өмір бақи айтып отыратыны. Бардың, болды. Ол сенің шаңырағың. Сол отбасында қиындықтың бәрін көнуің керексің деген секілді ақыл кеңестерді тыңдап, семьясын, ұйытқысын айналдырып отырған ата-аналарымыз өте көп. Бақытты қылып отқанда семьяларымыз өте көп.
біз тек бір тараптан ғана қарамауымыз керекпіз. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі таңда жалпы психологиялық тұрғыдан әр адам өзінің өміріне ризашылықпен, сол Алла нәсіп еткен отбасын сақтап қалуда сабырлықпен, әрбір кездескен қиындықты бірге қол ұстасып жеңіп, сол балалардың психологиясын бұзылып кетпеуіне, мынау, керегені, терезені тең ұстауға айтуға әрине оңай шығар мүмкін, бірақ ол дегенмен де соны біз бірлесіп жұмыс істеуге ықпал етуіміз керекпіз деп ойлаймын. Біз қазір көбіне қыздарға қатыстыны айтып жатырық та, ал ер азаматтарға қатысты өте көп. Ер азаматтарымыз әлі жуас. Оны мойындаймыз. Міндеттеме алғысы келмейді. Отбасын құрғанда көбіне жаңағы өздерінен жаңағы деңгейі жоғары қыз алады, билікке қарай ұмтылатын. Одан кейін ол қыз үйді былай айлық алып билікке алып кетейін десе, ол билікке көнгісі келмейді, ақша тапқысы келмейді. Оған біздің атамыз бен енеміз қосылады. Атасы мен енесі қосылғаннан мен жалғыз ұлым дейді, болмаса екі ұлым бөлек кетпейсін. Осындай деп жаңа қызға керісінше тәрбие берудің орнына бөтен жұрттан Бауыржан Момышұлы айтқан, кімді сіз батыр деп санайсыз десе, мен қыз баласын деген. Себебі ол өзінің туған, өскен жерін, әке шешесін бәрін тастап бөтен елге барып, бөтен елге сіңіп, соны өсіреді деген. Соны оған кім үшін барады? Ол ер азамат үшін барады. Дұрыс па? Сол ер азаматын сүйіп қосылғаннан кейін соны барады. Сол қасыма қамқор болады, арқама тіреу болады, басқа жерді көсетемін, содан кейін оны өсірем деп. Біздің ер азаматтарымыз керісінше көбі жаңағы әйелдің арқасына отырады. Соны мамасымен ұрысқан кезде оның ер азамат екенін шығады, сен мен мамаммен ұрыстым деп. Ал өзі ол алып отқан келіншегі балаларының анасы екенін, қарындас екенін, әпкесі екенін ұмытып кетеміз. Сондықтан бұл жерде бірінші тәрбие тал бесіктен. Біз сенің қызың болмаса менің балам артық деп екі жақтың ата-аналары бір-бірімен ұрсу емес, керісінше сол екеуін бірге жіберейік. Менің қызымның осындай кемшілігі болса, кешіре көр, сен мына жерін жөнде жібер, сен баламның осындай болса, жөнде жібереді деп айтса, екеуі кішкене дем беріп біріктірсе, отбасы болып кетеді деп ойлаймын. Бізде бәрі керісінше. Біздің студиямызда жеке сот орындаушы мырза отыр, Нұрлыбек Қыдырбаев. Сіз енді тақырыпты тыңдап отырсыз, адамдардың әрқайсысы әр күн сайын сіздер де сол мәселемен етенесіздер, Енді бұл неке бұзылған соң, сол некеден көздер жәутеңдеген ол менен қыз әкесіз өсуге мәжбүр екеніне тағы аян. Қандай мәселелермен бетпе-бет келесіз осы ажырасу тұрғысындағы? Бізге келгенде ажырасып 80% нүктесі қойылып, екі бөлек тұрып жатады. Енді жастар болған кезде шамалы қиында, олар бір-біріне ренжісін айтып жатады, бір-біріне ренжіп жатады. Сөзіміз енді ол кісі келіншегіне ренжісен ренжі, бірақ баланың әңгімесі ғой, балаға алимент төле дейміз, төлеп жатады. Үлкен кісілер ажырасып келіп жатқанда олар түсінеді, ол мәселе көп орын алмайды. Облыста 8.000 алимент бар, 8.000 үстінде. Соның 700-і бізде проблемный дейді. Жұмысы жоқ, мүмкін қашып жүр, екінші отбасы бар, солармен жұмыс жасап жатырмыз. Енді біз төлетеміз, енді алимент төлемеу жауапкершілікке әкеліп соғады, қалай болғанда да. Түсінікті, енді бұл алимент, тағы да басқа дейтін мәселелер біз жеке хабар ретінде де арнайы қозғап жүрміз. Алимент өндіре алмай жүрген аналардың тағдыры, немесе әйелдердің кейбір осындай оспадар қылықтары сол алимент мәселесіндегі. Салтанат апай, жаңа айтарым бар дедіңіз, жалпы осы шаңырақтың іргесі сөгілгеніне селт етпейтін, жаңа өзіңіз айтқандай қатыгезденіп бара жатқан қоғам, қазақ әйелдерінің болмысы өзгерді, ұстанымы өзгерді, жаһандық сана саналап кіріп жатыр. Алып қосарыңыз? Қосарым, сөзге тоқтау деген жоқ қазір. Ол ер азамат болсын, әйел болсын, мына осындай отбасындағы мәселемен мамандарға келеді, психологқа келеді, медиацияға келеді. Болмаса қалай осыны реттеймін деп бізде заңгерлерге келеді, жаңа хабарларға келеді, соңғы сотқа барады. Сол кезде айтып отырған мамандардың кеңесін тыңдайды да, онан шешім қабылдамайды. Бәрібір өзінің ойында не тұр, соны жүзеге асырады. Ол бір.
Екіншіден, оған біз ата-ана ретінде айтатыным, ата-анада кінәліміз ба деп ойлаймын. Жұмыс басты боламыз, ертеден кешке шаршап келеміз де баламызбен. Баламен сөйлесу деген жоқ. Ол біріншіден жаңағы жұмыс бастылық сондайды айтамыз сылтауратып. Ал екіншіден мынау жаңағы мобильный телефоны бар, телевизорымыз бар. Сол ата-ананың да уақытын алады, баланың да уақытын алады. Соның кесірінен барады да екеуі ортада байланыс жоқ. Енді осындай ол мектеп оқып жүр, ол жаңағы жоғары оқу орнында барады келеді, онда енді шешіп атады өзара проблемасын. Ал енді отбасы болған кезде сөзін өткізе алмайды ата-ана. Баласын айта алмайды, бала тыңдамайды, қызын айта алмайды, қыз тыңдамайды. Көрдіңіз ба, біздің сөзіміз өтпегесін жерде анау бала, қызың я ұлың өз дегенін істейді. Сосын оған ол балдар болашағын ойламайды деп ойлаймын. Біздің ата-аналарымыздың уақыты бар деп айтамыз ол кезде, жұмыс істемейді деп, телевизорды көп көрмедік. Ертеден кешке дейін шайдың басында бізге ақыл айтатын еді ғой. Мысал келтіретін еді. Жаңа сөздеріңізді бөлейін. Жалпы ажырасуға ең бірінші қадам жасайтын әйелдер қауымы деп бағана хабар басында айттыңыз. Жалпы айтқан жоқпын. Мен хабарымның жаңа ситуациялық сұрақтарды сараптағанда. Айтқым келетіні, сол ажырасуға бел шеше кіріскен әйелдер қандай себептерді алға тартады? Біреуі бәлкім жолдасын ішеді деймін, әлде жолдасы қол көтере ма, әлде жолдасы қандай да бір көлденең жүрісін себеп қыла ма? Не үшін ажырасуға шешім қабылдайды? Бұл деген бір күндік оңайды шешіммен келетін дүние емес қой. Қандай алға өздерін ақтап алып себеп табады? Мүмкін болса мен жауап берейін. Мен осы бойынша талдау жасадық. Сол кезде көрсеттік, неке бұзулардың көп себептерінің бірі отбасын құруға жастардың дайындығының жоқтығы. Отбасы болған кезде туындайтын қиындықтардан бейхабар екені. Отбасы деген ойнап күліп бірге қол ұстасып жүре беру деп жеңіл оймен түсіністік. Жаңағы конфетно-букетный периодте содан шыға алмай қалады. Сол смартфонның арқасында әлеуметтік желілер жұптардың көп отырып, бөтен адамдармен таныстық жүргізген қызғаныш, сенімсіздік туындайтыны. Соны ол қиындықтарды жеңу жолдарын білмегендік және өз-өзімен жұмыс істей алмағандық. Өзіміздің ішіміздегі конфликтіміз, жаңағы мен күйеуімді жақсы көрем, бірақ ол маған бүйтіп атып, мені сыйламайды деп ойлаймыз да, сол конфликтпен, жақсы көру конфликтісімен оны сыйламайды деген екеуі ой іштен келеді да, сонымен ол өз-өзімен күресе алмайды. Сол эмоциядан жаңағы күйеуіне шығады, болмаса күйеуі әйеліне шығады, жаңа смартфонда мен бүйтіп жатыр, сенімсіздігі туындайды. Содан кейін екеуінің арасында ұрыс болады, эмоция болады, сол эмоцияның арқасында қол көтереді. Одан кейін ол қол көтергенге әйел үйіне кетіп қалады, болмаса күйеуі ішіп кетеді жаңағы әйелінің смартфонда отырып, дұрыс уақыт бөлмегеніне, бір-біріне деген жаңа уақытымызды бөле алмаймыз. Лучше смартфон отырайық, күйеуіме қараймын, күйеуіңе әдемі қарасаң, болмаса күйеуі жұмыстан мен шаршап келдім деген міндет. Жақсы, ер адам шаршап келгенше жұмыстан. Әйел адамның жұмысы көзге көрінбейді. Көзде азынан кешкен жұмысқа бір әдемі істеген тамағыңа мен алдыма келгенде айтамын, соған комплимент айтсаңызшы. Бүгін тамағың әдемі болыпты деп көңіл күйі қалай көтеріліп қалады. Сәл көңілін көтерсеңізші, әйеліңіз азынан кешке дейін бір үйде жұмыстан шықпай, балаларымен дейді, енемен дейді, туысқанмен дейді, басқамен жүре береді. Күйеуі келеді, сен мына жерің дұрыс істемей тұр, орамалы қисайып тұр дейді. Өкпелейді. Түсініңіз ғой? Ол өкпелегенде оны соң ол көтере алмайды. Сондай. Тағы бір мәселе, ата-ана үлгі болып тәрбие берудің орнына екі жастың ортасына түсіп, болмаса құдалықта берген сыйлықтарын немесе қыздың жасауын талқылап, арты ұрысқа ұласуы. Ол да бар. Болмайтын ұрыстан, осыдан сен біреуі теңсіздікті, жаңа теңімен, тезек қабымен дейді. Сен төмен жерге сәл келді ма, мен саған мынандай жасағам, андай жасағам деп біз енелер болмаса қайнап келер, қайынсіңлілер айтады. Ол қыздың намысына тиеді. Ол төркіні ондай әкеп бере алмады. Соны ол үйіне жылайды. Одан кейін анасы бір рет отырады, екі рет отырады, үшінші мәрте уже жаңағы ұрсуға келеді енесіне. Сонымен арасында жанжал болады. Кемсіту ғой, бұл ана келінді кемсіту, отбасына жаңа барған жас келінді кемсіту болып үлкендерімізде де олар сайып келгенде бұның бәрі тәрбиенің кемшіндігінен. Оған егер тұрмыста былай тәрбиелік мәні немесе бір оғаш қылығы болса, ол келінді оңаша алып, бір ауыз әңгімесін
жөндеп айтып, елдің көзінше сөйлейді, даже отбасының мүшелерінің көзінше айтпа, сен былай болсаң, одан да жақсы болып кетесің. Ол кемшілікті айту керек қой, яғни. Бірақ жаңағыдай кемсітіп айтпау керек кемшілікті. Сенің анауың материалдық тұрғыдан немесе басқа да сол азаматтың жеке басындағы кемшілігін, мүмкін бір денсаулығында кінәрат бола ма, ол уақытша нәрсе, оның бәрін дұрыс жеткізіп, ененің тәрбиесі бұл жерде үлкен рөл атқарады. Келінге әсіресе ененің тәрбиесі. Ал ері оған әр уақытта қолдау көрсету керек. Жаңағы өзіңіз айтып өткендей, қолдау көрсетіп, отбасы деген ол әр күн сайын күйбең тірліктен, күйкі тіршіліктің әурелерінен тұрады, ол сезім, махаббат, әдемі арман қиялдан бөлек кәдімгі әр күн сайынғы ас ішіп аяқ босатқанның ортасындағы қаншама міндеттер бар. Әйткенмен неге біздер сіздердің әрқайсысын тыңдап отырмын, әлдекімді ақтап алуға құмармыз? Ер азаматтарды, басқа деп, әйелдерді. Жаңа сіз айтып қалдыңыз, Жазира ханым, жаңағы азаматы жұмыстан шаршап келгенде әйелі көңіл бөлгісі келмей, ол да үйде шаршап отырады. Сосын жаңағы бір уақыт әлеуметтік желіге кіргісі келетін болады бәлкім. Дегенмен біздің қаншама заманауи тұрғыдан дамығанымызбен, қаншамалықты жаһандану үдерісіне көшкенімізбен, әйткенмен біз қазақ екеніміз ұмытпауымыз қажет қой. Яғни ер азаматының қас-қабағына қарау, сол келгенде алдап сулап, ас суын беру, соның жылып жаңағы қабағын жібітіп қою. Өйткені біздің ер азамат бәрібір, қазақтың ер азаматтары бәрібір өзінің өрлігі бар. Байланысқан көрермен бар екен, бір ауыз пікірін тыңдайық, әрі қарай жалғастырамыз. Тыңдап тұрмыз, желідесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мен қала тұрғынымын. Мына сіздердің хабарларыңызды басынан бастап тыңдап отырмын. Өте көңілге қонымды әңгіме қозғап отырсыздар. Мына психолог сіңлім өте тамаша, керемет айтып өтті барлығында. Енді менің өзімнің ойымды сіздерге ой қозғайды ғой. Бір ойымды айтайын деп едім. Ұл өсірген аналар өздерінде тәрбиелеу керек. Мен ертең ене боламын. Менің қолыма біреудің әлпештеп аялап өсірген әп-әдемі қызы келеді. Оның енді жаңағы мінезі өзгешелеу болады. Сондықтан ана баласына ұғындырып, ертең сен бір семьяның отағасы боласың. Мына әкеңді көрдің ба? Сен әкегеннен кейін балалы шағалы боласың. Соның барлығына сен жаңағы бас көз болуға міндеттісің деген сияқты өзін тәрбиелеп, ұлды тәрбиелеп, сол жанұяға соның қамқор болуына атсалысып, өзі солай болу керек. Өйткені қыз бала жаңа әдемілеп тұрып айтты ғой, бір бөтен отанға барады, сосын ол отанның барлық жаңағы мінез құлқына, сол үйдің әдет ғұрпына үйренуге уақыт керек. Сондықтан жаңа кемшілігін бетіне басып, кемсітпей айту керек дейді. Баласын қалай көріп отыр, солай қабылдау керек қой. Балам қандай болса, бұл да менің бір балам менің отаныма келді, менің семьямның мүшесі деп, баласына бірдеңе алып берсе, кемсітпей, кішкентай де болса, келіне де бірдеңе алып беріп мейрамдарда. Оның ойымен санасып, бірдеңені айтқан кезде жаймен айтып, бір жыл, 2 жыл сол үйренісуге арнаса. Рахмет пікір айтып хабарласып жатқаныңызға. Енді ата-ана ретінде шынымен әрбір үйдің үлкені ең бірінші сол отбасының аяққа тұрып кетуіне атсалысқаны жөн. Дегенмен біз қазақ екенімізді мен әрқашан ұмытпағанымызды қалаймын. Өйткені біздің қазақтың қыздары қаншалықты талантты, мықты болғанмен өзінің азаматынан бір саты төмен тұрғаны жөн. Яғни иілгеннің, нәзік болғанның, мейірімді болғанның ешқандай жаңағы еңсесі түсіп қалмайды. Менің айтқым келетіні. Дұрыс айтып тұрсыз. Мен сәл жаңа дұрыс түсінбеген шығарсыз. Ер азамат жұмыстан шаршап келген міндетханада әйелі тамағын беріп дайындап жатқан, мен жаңа айтып жатқаным сол, бір комплимент айтып, тамағың әдемі, әйелің де шаршаған, және өзің де шаршаған басылады. Одан кейін әйел күліп қарсы алып тамағын істеп отырса, сен орамалың қисық тұр деп тұрса, сонша күндіз бойы істеген, мен солны жеткізгім келіп. Түсіндіңіз ғой? Сондықтан взаимо дейді ғой, бір-біріне взаимопонимание, бір-біріне түсінушілікпен қарау керек. Сен оны да шаршаған, бұны да шаршаған. Мен әйел балалардың бәріне еркектерге олай қара деп айтпаймын. Әрине. Себебі бізде қазір қоғамда көп ер азаматтармен бірдей одан артық жұмыс істеп жүрген әйелдер де көп. Одан артық табатын да көп әйелдер. Онсын мен артық таптым деп әйел азаматтарын төмен салбыратуға болмайды. Себебі саған сол артық табуға, жұмысқа жіберіп, балаларыңды қарап басқа қылып отқаның, ол да ер азамат саған көмек беріп отыр. Сондықтан мәселе артық ақша тапқанды жоғары көру деген бізде
сондай бір дұрыс емес ұғымда қалыптасып отыр. Сондықтан әйел орын болу керек, еркек орын. Бірге жұмыс таба беріңіз. Билікке де таласпай ақ қойыңыз, бірақ өз орныңызды, әркім өз міндетін, отбасындағы міндетін білу керек. Отбасындағы міндетін біз кішкентайымыздан үйрету керек, әке-шешеміз, одан қалса барған же ата-енеміз, қасымызда айтып ортамыз, қандай ортада жүрген ортамыздың, отбасымыздың қарасақ, соған қарай жақсы әдемі отбасын көріп тұрсақ, мен де отбасым солай болғысы келген, мен де сондай араласқым келеді отбасы, сол сияқты болу керек. Соны отбасыны, ортаны таңғалау керек, дұрыс таңғалау білу керек деп ойлаймын. Дегенмен мен тағы да айтам, сол отбасының шырқы бұзылмау үшін ер адам аздап кейде аңғалдау келеді, кейде мынау есерсоқтау келеді дейміз ер адамдарды, эмоцияның жетегінде кететін. Әйел адам сол үйдің берекесін сақтап қалуға мейлінше тырысқаны жөн. Өйткені әйел шын мәнінде қаласа, ол алынбайтын қамал жоқ қой. Әйел күлсе күнде бола алады, әйелдің жүрегінде кешірім болса, азаматының қандай да бір таудай күнәсін да кешірсе, азаматтың арғы жағында бір тағылым болса, ол одан жырақ кетуі және мүмкін емес. Бұл тұрғыдан келгенде бір біздің бәрібір қазақтың қыздары мықты болмайынша біз ұлт ретінде сақтап қала алмаймыз. Өйткені біз еуропалық қазір мынау сана кетіп бара жатыр. Мен де шаршаймын, мен де әдемі болғым келеді, менің де қыдырғым келеді дейтін қазақтың қыз-келіншектен саны артқан сайын біздің ер азаматтарымыздың сағы және де әйелдер өзінің менмін деген қалауы үшін көп нәрсені тәрк етуге дайын болып тұр. Ащы шындық болса да мойындайықшы, бүгінгі шындығымыз біздің қоғамның осы. Жарайды. Енді психолог ханым, сіз тыңдап отырсыз. Әйелдерді ақтап жатайық. Ата-анасы, әр үйдің өз шындығы бар. Ата-ана өзінің қызын мақтайды, ердің ата-енесі өзінің ұлын мақтайды, кемшіліксіз адам жоқ. Дегенмен сол ортада өсіп жатқан ұл мен қыз қайда қалды? Олардың кеудесіндегі мынау бұғып жатқан қаншалықты сағыныш, мысалы ажырасқаннан кейінгі, бәлкім айта алмауы мүмкін, бірақ сол отбасында, ажырасқан отбасында өсіп жатқан балалардың, мен ойлаймын, әрқайсының жүрегінің түкпірінде бір өксік жатады. Ол бәлкім шығармас сыртқа, бұл деген ойланатын тақырып қой. Мен бірінші кезекте әйел болсын, ер азамат болсын, бала үшін тырысқаны жөн болар бәлкім. Айтарыңыз. Мен ойлаймын, ажырасу проблеманың шешілуінің ешқандай түйінін көріп тұрған жоқ. Керісінше ажырасу екі отбасының, екі құда жекжаттың, екі әулеттің біріне бірі деген жау жиналады да. Мысалға, ол бір бөлек дүние. Екінші бөлек. Ата-ана не істесе 100% бала соны қайталайтындығын біз кей кезде ұмытып кетіп жатамыз. Мен өзім осылай едім, балам неге осылай болып бар жатыр деп баланы кінәлаудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Оның психологиялық тұрғыда маған енді балаларды өте көп әкеледі ғой. Тромб дейді, яғни мынау санада, баланың санасында өзінің көргені, ата-аналардың ұрсып жатқаны, дүние-мүлікке таласып жатқаны, әсіресе жаңа мынау бірінші тұңғыш дүниеге келген балалар я әжеде қалғаны, я анада қалғаны, я әкеде қалмауы, үш жақты болып қалуы. Ажырасып жатқан жағдайда баланың тек 99% әкесіне көрсетпей, баланың ер бала болса аналық махаббатпен тәрбиелену, оның ер азаматтық қабілетінің бір белгілі бір пайызда өшіп қалуы, осының барлығының түп тамырына дейін біз бара алмай, жеңіл желпі ұрыстан артынан біз саусағымызды тістеп отыратындай, артынан өзіміздің ұрпағымыздың қиындық жағдайға барып жатқандығын кейін кеш ойлап жататындығымыз біздің өте өкінішті. Бірақ енді ешкім ажырасам деп үйленбейді ғой, өкінішке орай. Бірақ мен тағы да бір нәрсені қосам, мына менің балаларды оқытатын мектебіме балаларды әкелген кезде жәутеңдеп тұрады балалар. Сонда мен енді балалар психологиясымен де жұмыс жасаймын, сонда әкемді көргім келеді, әкемді көрсетпейді, сіз мамама айтасыз ба деген кезде мен енді айтады ғой, мынау адамбыз ғой қанша дегенмен өте қатты. Содан әрі қарай оның әкесіне, анасымен, психологиялық семьясымен, олардың отбасының қосылуына дейін уже ата-енелермен айлап, атталап жұмыс жасап кетеміз біз кей кезде кейбір отбасылардың. Бірақ Құдайға мың қата шүкіршілік етейік, біз жұмыс жасау арқылы қоғам болып, біз болып, сіз болып, бір-бірімізге барлығымыз жұмыла көтеріп жүргеніңіз дейді ғой, жағдай жасасақ, жаман болмайды деп ойлаймын. Бірақ біздің тағы да бір минусымыз қазіргі эгоистеуіміз. Біз оны мойындауымыз керек. Біз мен деп бара жатырмыз. Әйел адам өзін күтіп, өзін ойлап, өзінің жағдайын жасап бара жатыр. Бала қайда?
ер азаматта енді ақша тауып жатыр, еңбек етіп жатыр ғой, бірақ жетпей қалып жатыр, тағы да ол да семьяға кері әсерін тигізіп жатыр да. Мына біз деп қаумалауымыз керек сияқты, ата ене болып, құда жекжат болып, осы балаларға үлгі тұтар семья болып, бір нанды үзіп жесе де соны мейірленіп, сол әке шешесінің бейтіп келіп тапқан ақшасын, балаларым бүгін қалай, жағдайларың қалай, жақсысыңдар ма деген бір гармония болмаса семьяда, жаңа айтып жатыр ғой, әрқайсысы өзіме сен тимесе мен тиме, ол барып шындығына келген кезде бір күнгірт отбасының несін көрсетіп жатыр да. Сондықтан бала психологиясы, ата-ана психологиясы, қоғам психологиясы қазір шыны керек, бір күнгірт, бір сондай бір толқыныста тұрған жағдайы бар. Оның түп тамыры біздің діни сауатымыз бен рухани сауатымыздың өте төмен деңгейде тұрғандығында. Енді діни сауат деп қалдық. Бүгінгі таңда біз қуанамыз, имандылыққа бет тұрған жастарымыздың саны артып жатыр. Әйткенмен, мынау бүгінгі бар құндылығы дүнияви мақсаттарға толған адамдар жаңағы ең ізгі құндылықтың сол отбасы екенін бағамдап үлгермей жатыр. Сенен айырылсам ертең тағы біреуді аламын деген сияқты ер азамның позициясы, әйелдің мен де жерде қалмаймын деген астыртын пиғылы, бұл түптің түбінде ұлт болып зардап шегетін қасірет екен ойлап жатқан жоқ. Имани тұрғыдан сіз өзіңіз айтарыңыз. Қазіргі уақытта өзімізге белгілі көптеген проблемалар көбейіп кетті. Қазіргі уақытта ажырасу болсын, жаңа айтқандай көптеген қиындықтар да көбейіп жатыр. Бұның негізгі шығып жатқан, айтып жатырмыз, атам баласының рухани тәлім тәрбие алмағандықтан. Сондықтан да тәрбие қаяқтан шығады деген кезде негізі тәрбиенің бастауы дін ғой. Діннен басталады негізі. Өйткені Алла тағала адам баласын жаратқанда не нәрсені, қандай нәрседе және қалай өмір сүретінін біледі. Сондықтан да Алла тағала бізге өмірді қалай өмір сүреміз керек, кімнің қандай міндеті бар, бәрін бекітіп берді. Негізі тәрбие дінде. Бірақ кейде қазіргі уақытта имандылықпен, дінмен тәрбиелейік балаңызды десе, Алла оны алып қашатындар да бар. Жоқ емес, біз ертең балам молда бола ма деген сияқты. Немесе бір қазіргі уақытта мына қазақта мынандай мақал бар ғой, жаңағы заманың бөрі болса тазы болып шал деген сияқты, балам ертең ынжық болып қалады деп жататындар да бар. Жаңа дінге тәрбиелесек, имандылықпен тәрбиелесек, я болмаса жаңа айтып жатыр, айтып жатыр ескі дәуірге қайтайық деп. Бірақ бұның барлығын айтып жатқанда адамдар баласы кейде жаңа айтып жатқанда менмендік, жаңа тәкаппарлық болып жатады. Соның салдарында болып жатады. Бірақ негізінде адам баласы діни тәрбие алмайынша өзі бірінші ата-анасы. Өйткені Абу Ханифа деген имамымыз бар. Сол бір сөзді айту үшін 40 күн күткен бір балаға. 40 күн күтеді. Өйткені мына ата-анасы алып келеді, мына біз қаншама баламызды тәттіні қатты жақсы көреді, бірақ денесіне жаңа жара шығып жатыр, ауырып жатыр. Қой деп айтсаңызшы дейді. Содан 40 күннен кейін келіңіз дейді. 40 күннен кейін келгеннен балам, мына тәтті жей берме көп, ауырып қаласың, қой деп айтады. Сонда ата-анасы ренжиді ғой, сіз неге 40 күн бұрын осыны айтпадыңыз деп. Сонда ана кісі айтады, мен өзім бал жейтін едім дейді. Өзім жеп тұр, мен балаға қалай айтамын мен? Қарап отырсақ, өзі ата-ананың өзі әуелі сондай тәлім тәрбие алу керек. Дұрыс. Бақытта болу керек. Мен ертең қандай болсам, бала шағымда сондай болады деген нәрсені түсіну керек. Егер өзі жақсы болса, онда ертең ұрпағы да жақсы, соны ойлау керек негізі. Сондықтан да мына діннен тәрбие алу керек, діни тәлім тәрбие алу керек. Түсінікті. Салтанат апай, енді тағы бір сауал жолдағым келіп тұр. Осы бүгінгі ажырасуға белең алған қоғамдағы тағы бір қасіретіміз, мынау біздің қазақтың қыз келіншектерінің кейде еркіндікке құмар болуы, еркіндікке өзім әлдекімге тәуелді болмай, соның қаражатына, соның қас-қабағына өзім ғана өмір сүрсем деп, мынау заңсыз мынау некелер бар, өзі үшін ғана бала туып өмір сүріп жатқан әйелдер бар. Соларды көріп, соларда ешкімнен кем болып жатқан жоқ қой дейтін бір ойдың санасында жетегінде кетеді. Ана ретінде енді өзіңіз бірнеше қыз өсіріп тәрбиелеп отырған, қандай ой қосасыз? Бұндай да сауалдар келіп түседі біздің хабарымызға. Азаматтық некедегі азаматтық некеде тұрып едім, сосын жараспай қалдық, аяғым ауыр болып қалды, болмаса бүпелі болып қалдым, қалай бұны заңдастырам, жаңағы қалай оның әкелігін мойындатам деген сияқты сұрақтар туады. Енді бұның енді қарап отырсаңыз, біздің қазақтың дәстүріне, үрдісіне, жаңағы дініне сай келмейтін сияқты. Бірақ заманда бұл болып атқан оқиға. Екінің бірінде болып атқан оқиға. Сондықтан да пәлен деп айта алмаймын енді. Біздер енді консультация болғасын жерде біз кеңес беріп отырамыз. Ал енді
әйел ана ретінде мұның бәрі дұрыс емес деп ойлар едім. Алла тағала мұндайды отбасыңа, жақын жуығыңа, бала шағаңа кездестірмей ақ қойсын деп. Әрине, жаңағы қандай да бір екі адамның жаңағы қарым қатынасын жаңа дін жолымен де, заң жолымен де заңдастырып, еркін алшаңдап жүргенге не жетсін. Енді жаңа балдар мәселесін айтып жатырмыз. Сол балдар мәселесінде көп жаңағы көрсетпеймін, жаңағы әкесіне көрсетпейсем. Бірден әйелдердің өшті алу әкесінен баланы көрсетпесем, өшімді алам дейді. Бірақ баланың ішкі жан дүниесімен, оның жүрегінде не болғаны жаңағы шаруасы жоқ. Бірақ баланың аузы айтады, шешесі жаңағы құшағына тығылады, мен енді анаммен біргемін, әкем жаман, анау-мынау деп айтады. Солай баланың аузы айтады, ішкі дүниесі. Ал енді жалпы баланы өзінің әкесіне қарсы қоятын аналар бар. Сіздің сөзіңізді тілдейін. Енді бірақ бір мысал айтқым келеді. Жаңа хабар барысында есіме түсіп отыр. 15 шақты жыл бұрын менің қабылдауыма бір қыз бала келген, қыз бала деп қабылдадым. Кішкентай бөпесі бар, жас ана екен. 2 минут қана уақытымыз қалды. Сонда ол айтайын дегенім, сол айтты, менің күйеуім тамақ ішпейді үйден деді. Бір жаққа баратын сияқты деп. Енді сұрай келсіп, екеуі ғана тұрады екен. Кішкентай бөпесі бар екен. Таңертең неште кетеді күйеуің? Ас бересің бе таңертеңгі ас десем, жоқ, апа, менің кішкентай балам бар ғой, мен ұйықтап қалам, кеткен нешеде кететінін білмеймін дейді. Түсте үлгірмей қалам кейде дейді, келген кезде тамаққа дейді. Сосын кешке немен айналысады? Кәсіппен айналысады деді. Сонда сол қызға айттым, айналайын-ау, сен таңертең тұрып, нешеде кеткенін күйеуіңді білсе, кешке дұрыс келмейді, тамақ ішпейді дегенше, нешеде кететінін көр, тамағын беріп жібер. Сосын шашыңды жинап, балаңды емізіп, әбетіңді дайындап, астын басып қой, сосын ұйықтай бер. Сонда ол, сен қазір бүгін ажырасам деп отырсын, ажырасасын, ол азаматқа әйел де табылар, сенің балаңа әке қайдан табылады. Сен өзіңе өзің қызым қара, өзіңді өзің жөнде, сенің азаматың кәсіппен айналысатын болса, саған дүния келіп отыр ғой. Үйің бар ма? Бар. Тамағың бар ма? Бар. Енді сол қыз кейіннен барып, бірнеше жыл өткеннен кейін менімен бір қыз амандасады, айтады, рахмет апа, сондай баяғыда мен осы мәселемен барып едім ғой деп. Қазір күйеуім үлкен кәсіпкер болды, үлкен үй салдық, 2-3-4 балам бар деп. Сонда сөзге тоқтаған туралы әңгіме айтқым келеді. Сөзге тоқтаған дұрыс. Егер сөзге тоқтаса, оның алдында үлкен жаңағы берекелі өмір, ғажайып ертегі, барлығы болашақта болады. Әрине, балдарын және балалардың болашағында қамтамасыз етеді. Жаңағы бір бала айтқан екен ғой, әкең керек па, сен шешең керек па деп. Сонда екеуі де керек. Не себептен? Біреуін оң қолынан ұстаймын, біреуін сол қолынан ұстайды. Екі қолына да. Сондықтан да бүтін болғаны әрине құба-құп болар еді. Әрине. Енді бір ғана хабардың еншісінде бұндай ауыр тақырыпты талқылап тастай алмайтынымыз анық. Дегенмен уақыт бөліп келгендеріңізге біз алғыс айтамыз. Қадірлі көрермен, ажырасудың зардабы жылдарға кететін салмағы батпан, ауыр жүк, ұғына білгенге қасірет. Ертеме кеш пе сәби атауының кеудесінде бұғып жатқан сағыныш, шемен болып қатқан шер лықсып сыртқа төгілгенде, екінің бір ауыз сөзіне қорған болар қабағына зәру өскен ұл мен қыздың тағдыры сіздің қолыңызда екенін ұмытпағаныңыз жөн. Бұл өмірдің өзі. Амандықта жүздесейік. Сау болыңыздар. Thank you.